бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы қазақстанда азық түлік тағы да қымбаттайды қазақстанда 2022 жылдың наурыз айында азық түлік тауарларының бағасы 58 бүтін өсті ал жылына 154 көтерілді бағаның қымбаттауын ең көп ақтөбе және жамбыл облыстарының тұрғындары сезінді сарапшыларының есебіне сәйкес шымкент жеті пайызға түркістан облысының жеті пайызға көрсеткіштері де ең пессимисті көрсеткіштер қатарында болды жылдық динамика бойынша азық түлік тауарлары бағасының ең көп өсуі ақтөбе облысында он пайызға түркістан облысы мен шымкентте он пайызға жамбыл облысында он пайызға тіркелді сарапшылар жыл сайынғы динамикадағы азық түлік тауарларының барлық негізгі түрлеріне бағаның айтарлықтай өсуі байқалғанын атап өтті жемістер мен көкөністер бірден 25 бес пайызға қант джем бал шоколад және кондитерлік өнімдер 24 оннан жеті пайызға майлар мен тоумайлар он жеті бүтін оннан төрт пайызға нан, нан өнімдері мен жарма он үш пайызға балық және теңіз өнімдері 13 пайызға қымбаттады ет оның ішінде ет өнімдері 12 бұтыннан 9 пайызға сүт өнімдері 11 пайызға өсті сәуір айының толық деректері әлі жоқ бірақ зерттеушілердің айтуынша теріс динамика жалғасуда мәселен бірінші сәуір мен 12-ші сәуір аралығында әлеуметтік маңызы бар азық тауарларына тікелей мемлекет бақылайтын және реттейтін бағалар тағы 1,8 пайызға ал жыл басынан осы күнге дейін 13 үш көтерілгенін айтады айта кету керек бұл қиыншылықта қазақстан жалғыз емес азық түлік бағасының рекордтық өсуі бүкіл әлемде байқалады ай сайынғы баға өзгерістерін көрсететін азық түлік бағасының индексі 159,3 тармақты құрады ал бұл ақпан айынан 12,6 жоғары наурыздағы көрсеткіш 1990- жылдан бері жиналған бұрынғы рекордтардың барлығын жаңартты деп отыр бұл жаңалық елеусіз қалмаса екен азық түлік бағаларының тұрақты ұсталуы үшін не айтар едіңіз өз ойыңызды қалдыра кетіңіздер